Баршаңызға сәлем. Бүгін қазақ халқымыздың ұлттық тағамы уыз қатырып көрсететін боламын. Уыз деген сиыр бұзаулағанда сауылатын алғашқы сүт. Ең алғашқы төлдеген малдың уызын қатырып, қазанға сүре тасылып, төл аман болсын деген ниетпен көрші қолаңды шақырады. Бірінші қазан немесе кастрөлге су қайнатып аламыз. Сол судың үстіне басқа ыдысқа уызымызды құйып, яғни бетін жауып, 30-40 минут ұстаймыз. Оттың асты жай болу керек, және біздің қазандағы суымыз кішкене қайнап тұру керек. Біраз уақыттан кейін уызымыз формаға келіп, тығыздалып, қата бастайды. Уыздың қатқанын таяқша немесе пышақ тығып тексеріп көрсеңіздер болады. Егер де пышаққа уыз жұқпай, яғни құрғақ шығатын болса, онда уызымыз дайын деген сөз. Сонымен қатар уызды қойдың жуан, яғни бүйеніне салып, су моншасында қатырып пісіруге болады. Уыздан тағы уыз көже деген ұлттық тағам дайындайды. Уызға қант немесе тұз қосып та қатыруға болады. Бұрынғы әжелеріміз тойымды болу үшін күрішпен тары қосып та жасаған. Сонымен қатар уызға кішкене сүт құйып, қоймалжың тәріздес, яғни уыз көже қылып та жасайды. Осымен біздің уызымыз дайын, міндетті түрде жасап көріңіздер. Осылай жасаған біздің қазағымыздың нағыз чизкейгі.